Мүминнің жүрегінде Аллаһтың үйіне деген сағынышы және оның шөлдегендердің шөлін басатын зәмзәм суына деген ұмтылысы тоқтар емес. Әр Аллаһтың бізге деген мейірімінен ол өзінің құлдары мен қасиетті үйінің арасында байланыс жасағаны. Және умрадан кейін умра жасау олардың арасындағы күнәларға өтем болмақ. Ал қабыл болатын қажылықтың сыйы жәннәттен басқа еш нәрсе емес. Умра бұл ихрамға кіру, тауаф жасау, сағи және шашты қыру немесе қысқарту. Оның суреттемесі келесідей. Адам миқаттан ихрам халіне кіргенде киімін түгел шешіп тастап, хош иістер жағады. Содан соң ер адам изар мен рида киеді, әр олар ақ матадан болғаны жақсырақ. Ал әйел кісі болса, рұқсат етілген сәнделмеген және әшекеленбеген денесін жабатын қалаған киімін киеді, бірақ ниқап және қолғап кимейді. Ол бөгде ерлерден жүзін орамалының бір шетімен жабады. Егер парыз намазының уақыты кірген болса, онда адам умра рәсімдерін сол намазды өтеп болған соң өтеуді ниет етеді. Ал басқа уақыт болса, онда сүннет намаздарын немесе дәрет алып болған соң ниет етеді. Осылайша ихрам халіне кірген кісіге ихрамда тыйым салынған жыныстық қатынас, хош иістер қолдану, шашты алу, аң аулау, некеге хитба жасау, неке қидыру сияқты істерден аулақ болу ерлерге де әйелдерге де міндетті болады. Әр ерлерге осыған қосымша басын жабу, пішіліп тігілген көйлек, шалбар, шұлық, тағы да басқа осы сияқты киімдер киюде тыйым салынады. Әр сүннет бойынша тәлбия «Ләббәйк Аллахума умра», «Ләббәйк Аллахума ләббәйк», «Ләббәйк ла шәрик ләк ләббәйк», «Иннал хамда ван ниъмата лак вал мулк ла шәрик лак» деп айтылады. Ол тәлбия айтуды Меккеге кіргенше тоқтатпайды. Сосын ол тәлбияны айтуды тоқтатып, тауафқа кірісуі керек. Ол қасиетті харам мешітіне жеткен кезде оған бисмиллах, уассалат, уассаламу аля расулиллах, Аллахумма ғфирли зунуби, вафтахли абуаба рахматик деп оң аяғымен кіреді. Әрі тауафты дәретті болған күйінде жасайды. Ол тауаф жасауды қара тастан, мүмкіндік болса, оған қолын тигізіп және сүйіп, ал мүмкіндік болмаса, оған қолын созып, бисмиллах, Аллаху акбар деп бастайды. Сосын ол қағбаны өзінің оң жағында етіп, оны жеті рет айналып тауаф жасайды. Әрі әр айналым қара тастан басталып, содан аяқталады. Әрі ер адамға тауаф жасағанда, оның соңына дейін оң иығын ашып жүру сүннет болады. Яғни ол ридасының ортасын оң иығының астынан, ал екі жағын сол иығының үстінен өткізіп денесіне жабады. Әрі алғашқы үш айналымды жеңіл жүгіріспен жылдам жасауы да сүннет болып табылады. Және ол қара тасқа жеткен сайын Аллаху акбар деп айтады. Ал емен бұрышы мен қара тастың арасында жүріп бара жатқан кезде «Раббана атина фид дуния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар» деп айтады. Ол тауаф жасауының қалған кезінде кез келген дұға зікірлерді айтуына немесе Құран оқуына болады. Тек әр айналымда арнайы дұғалармен ерекшелемеуі керек. Ал тауафты біткен кезде ол оң иығын жауып, сосын егер мүмкіндік болса мақам Ибрахимнің артында, ал егер мүмкін болмаса онда мешіттің кез келген жерінде тұрып екі ракат намаз оқиды. Ол бірінші ракатта Фатихадан кейін Кафирун сүресін, ал екіншісінде Ихлас сүресін оқиды. Сосын ол Сафа мен Марва төбелерінің арасын сағи жасау жол алады. Ол Сафаға жақындаған кезде «Инна Сафа вал Марва мин шаириллах, абдау бима бада Аллаху бих» деп айтады. Әрі бұл сөздер тек сағи рәсімін бастауда ғана айтылады. Содан соң ол Сафа төбесіне көтеріліп, жүзін Қағбаға қарай бұрып, екі қолын көтеріп, Аллахқа тәкбір және хамд айтып былай дейді: «Ла иляха илляллах вахдаху ла шарика ла, лахул мульк ва лахул хамд, ва хуа аля кулли шейин кадир. Ла иляха илляллах вахда, анджаза ва'даху, ва насара абдаху, ва хазамал ахзаба вахдаху». Әр ол осыны үш реттен қайталайды, және әрбір айтқаннан кейін қалаған дұғасын айтады. Тек үшінші реттен кейін дұға етпейді. Кейін ол Марва төбесіне қарай түсіп жылдам жүреді. Ал екі жасыл белгіге жеткен кезде ер адам олардың арасын жүгіріп өтуі керек. Ал өтіп өткен соң әдеттегідей жүруімен жүре береді. Сөйтіп ол Марва төбесіне жеткен кезінде оған көтеріледі де қыблаға қарап дәл Сафада істегендерін істейді.
сосын ол Марвадан түсіп, жылдам жүріспен Сафаға қарай дәл Сафадан Марваға жүргендей үлгімен сағи жасайды. Содан соң осылайша жеті айналымды аяқтаған соң, әрі Сафадан Марваға дейін бір айналым, ал Марвадан Сафаға дейін басқа айналым болып саналады, ол шашын қырып тастайды, немесе оны қысқартады, бірақ қыру абзал болады. Әйел адам шашының барлық жағынан бармақ ұшындай ұзындықтағы шашын қысқартады. Әрі адам осылай істесе, оның умрасы толық аяқталып, ол ихрамнан шығады.